Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлия сіздермен бірге. Бүгін біз билік кімдерге қомақты төлемақы ұсынуда деген тақырыпты қозғамақшымыз. Өте қызықты, актуалды тақырыптардың бірі болады деп есептеймін. Студиямызға Ақмарал Серікбаева ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Ішкі істер министрлігінің өкілі бұл кісі. Әкімшілік полиция комитеті ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы. Қош келдіңіз студиямызға тағы да, Ақмарал ханым. Иә, мына мәселені бірден айта кетейік, иә. Кез келген қазақстандық енді қомақты көлемде жаңа төлемақыны ала алады. Бірақ бұл төлемақы шынын айту керек, иә, қоғамның бір бөлігін қызықтырып отырса, екінші бөлігін бір шошындырып отырған жағдай бар, иә. Өйткені бұл төлемақы әкімшілік құқық бұзушылықтарды видеоға түсіріп ішкі істер министрлігінің өкілдеріне жіберген азаматтарға тағайындалады екен, иә. Не себепті дәл осындай шара қолға алынды? Не себепті? Сұрағыңыз түсінікті және орынды сұрақ деп ойлаймын. Әрине, бұл жаңағы айтылып жатқан норманы естігенде қоғам бәрі көбісі қарсы болып, немесе таң қалып жатуы мүмкін. Дәл қазір бұл заң жобасы, ол төлемнің механизмі туралы және қалай төленетіні туралы, төлеу тәртібі туралы айту әлі ерте. Біздің ішкі істер министрлігі президент тапсырмасымен осы ағымдағы жылдың басынан бері жалпы құқық бұзушылық профилактикасы туралы жаңа заңды әзірлеп жатыр. Яғни бұл жаңа заңда бұрынғы 5 заң бір заңға шоғырланатын болады. Яғни бұл жаңа заң жобасында бұрынғыға қарағанда жалпы субъектілердің де бұрыннан бергі біздің профилактика туралы заңдарда, мысалға тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы туралы заңда, құқық бұзушылық профилактикасы туралы заңда, кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылықтың профилактикасы туралы заңның бәрінде де бізде субъектілердің арасында Қазақстан Республикасының азаматтары деп те белгіленген. Бірақ азаматтардың құқықтары заңда нақты белгіленбеген. Енді жаңа заңда бізге субъекті ретінде бізге құқық бұзушылықтарды анықтауға және соның профилактикасына араласатын азаматтардың құқықтары да нақты белгіленетін болады. Әрине, жаңағы сіз айтып кеткен норманы бізге парламентаризм институты ұсынды. Бастамашы сол парламентаризм институты болып табылады. Яғни депутаттардың ұсынысы ма бұл? Депутат болғанда парламентте белгілі ғылыми қызметкерлер бар. Үлкен қауым бар. Оларды парламентаризм институты деп. Не себепті бұл қажет деп түсіндіреді? Бізде жалпы әрбір азаматтың кез келген құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілікпен қарауға, оларды ынталандыру үшін ұсынылған деп айтуға болады. Ынталандыру үшін? Иә, ынталандыру үшін. Яғни, мысалға, азаматтардың арасында болып жатқан, қоғамда болып жатқан құқық бұзушылық болсын, тіптен бір үлкен қазіргі таңда бір өзекті мәселе болып саналатын тұрмыстық зорлық-зомбылықтың өзіне, енді айтып кетейік, мен бұны қайта-қайта сөздің арасына кіргізіп жатқаным өзімнің негізгі бағытым тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасымен айналысамын әкімшілік полиция комитетінде. Сол өзекті мәселе тұрмыстық зорлық-зомбылыққа болсын, балаларға қатысты жасалатын зорлық-зомбылыққа болсын, көз жұма қарайтын қоғам бар. Әрине, соңғы жылдары қоғамның жалпы кез келген қылмыстық қол сұғушылықтарға болсын, құқық бұзушылықтарға болсын көзқарасы өзгеріп келе жатыр. Яғни бұрынғыға қарағанда олардың құқықтық саналарын артқанын және азаматтық позицияларының артқанын айтуға болады. Бірақ одан да бізге көмектессе ынталандыру үшін, мысалға, біз полиция әрине анықтаймыз, алдын алу жұмыстарын жүргіземіз, анықтап құқық бұзушыларды жауапкершілікке тартамыз. Бірақ латентті құқық бұзушылықтар және көшеде полицияның көзіне түспей қалып, мысалға, камералар жоқ жерлерде болып жататын және содан қатысты жауапкершіліктен құтылып кетіп жататын азаматтар бар. Соларды анықтауға, яғни бізге көмектессе, оларды біз көтермелесек, сол үшін бір
белгілі бір оларға бір ынталандыру сыйақысын берсек деген бізге ұсыныс. Бұл сыйақының мөлшері әлі белгісіз. Иә, ол заң жобасын біз қазір әзірлеп жатырмыз. Әрине, парламентаризм институтының ұсыныстар бар ма? Бұл ұсынысын біз қабылдадық. Одан да басқа көп деген бізге азаматтардың өзінен. Осы ұсыныс бізді қызықтырады, мысалы қараңыз. Бұл енді заң жобасы екенін түсінікті ғой, әлі қабылданған жоқ, бірақ дегенмен, мысалы жаңа сіз айттыңыз, бұл ұсыныс парламент институтының тарапынан келді. Қандай көлемде болсын деген ұсыныстар бар. Мысалы, құқық бұзушылықты түсінген жіберген азамат. Заң жобасында біз ол құқық бұзушылықты анықтап бізге жіберген азаматты жаңағы ынталандыру үшін оларға төлем төлеудің тәртібін, қағидаларын, барлығын жергілікті органдардың өздеріне, жергілікті атқарушы органдардың әкімшіліктерге өздеріне анықтауды, белгілеуді, соның тәртібін өздері қаулымен бекітуді беріп отырмыз. Заң жобасының ішінде қазір солай қарастырылған. Яғни, кез келген әкімдік, аудан әкімдігі, қала әкімдігі, облыс әкімдігі өздерінің қаулысымен, мысалға өздерінің өңірлік ерекшеліктеріне байланысты, өздерінің өңірлерінде қандай құқық бұзушылықтың алдын алуға байланысты проблема бар. Сол құқық бұзушылықты ғана жазуы мүмкін. Оны мен сізге қазіргі мысал ретінде айтып отырмын. Оны әрбір әкімдік өздері анықтайды. Жаңағы комиссиялық құрам болады. Мына құқық бұзушылыққа біз мына көлемде береміз. Әрбір құқық бұзушылықтар мүлдем кірмей қалуы мүмкін. Өңірде құқық бұзушылық профилактикасы туралы ведомство аралық комиссиялар жұмыс істейді. Сол комиссияның шешімі бойынша, мысалға Астана қаласына бір абаттандыру немесе қаланың тазалығына байланысты құқық бұзушылықтар проблемалық болуы мүмкін. Сол құқық бұзушылықты анықтау және содан жауапкершіліктен жалтарып кетіп жатқан азаматтардың жаңағы жауапкершілікке тарту оларға проблема болуы мүмкін. Жай мысалға айтып. Бұл жерде нақты айтсақшы, құқық бұзушылық дегенде біз барлық құқық бұзушылық көздері туралы айтып отырмыз, түрлері туралы айтып отырмыз, оның ішінде мысалы кейбір өңірлерде ережесін бұзу да бар. Бұзуда бар. Бәрі де бар. Тіпті мына кейбір өңірлерде мал ұрлап кететін жағдайлар өте жиі кездеседі ғой, бұл да кіреді ішіне. Қылмыста, құқық бұзушылықта барлығы кіреді. Заңға қайшы әрекеттердің бәрі кіреді. Сондықтан бұны қазір біздің заң жобамыз бойынша әрбір өңірдің әкімдігі, жаңағы ведомство аралық құқық бұзушылық профилактикасы туралы комиссияның шешімімен өздері қаулы шығарып, төлеудің тәртібін қай құқық бұзушылықты анықтаған жағдайда бұлар төлейтінін және оларға келіп түскен, мысалға қазір мен желіден осында келерде жана мен осы сұрақты өзім интернеттен қарап шықтым да, желіде мынандай дау пайда болыпты. Мысалға бірнеше адам бір құқық бұзушылықты түсіріп алып жіберіп, сосын олар жаңағы төлемақыға таласуы да мүмкін ғой деген. Бұл әрине заңды сұрақ, бірақ оның барлығын әкімдіктер анықтайтын болады. Мысалға, мүмкін бірінші жіберген адамға төлеуі мүмкін, ең бірінші келген. Және олардың, мысалға, жаңағы өздерінің қаулысымен түсірілу тәртібін, техникалық барлық сұрақтарын да олар өздері қаулымен бекіте алады. Жақсы. Мына жерде заң жобасында деп айтайықшы, былай тізілген екен, мысалы алғыс жариялау мүмкіндігі бар, тек қана материалдық емес, алғыс жариялау мүмкіндігі бар, немесе жаңа құқық бұзушылықты видеоға түсіріп жіберген азаматқа грамотамен марапаттау мүмкіндігі бар, ақшалай сыйақылар төлеу, айтып кеттік бұны. Сосын қоғамдық көмекшілер мен еріктілерге арналған кәсіпкерлік субъектілерінен түсетін адалдық программалар дейді. Мысалы егер сіз осы құқық бұзушылықты жіберсеңіз, онда сізге мысалы мына дүкеннен 20% көлемінде жеңілдік, скидка деген сияқты. Немесе білім беру, тегін білім алуы мүмкін, тегін біліктілікті арттыру бағдарламаларына қатыса алады екен. Кәдімгідей тізім бар екен. Кәсіпорында ынталандыру туралы ұсыныстар, мысалы бір кәсіпорында істейтін болса, сол кәсіпорын өзі премия беру мүмкін сізге деген сияқты. Жұмыс берушіге. Негізгі мақсатын түсіндік. Бұл қылмысты азайту, қылмысты ашуды көбейту. Азаматтық позицияларын, құқықтық санасын арттыру және мүлдем төзбеушілікке қатысты шақыру, ынталандыру. Енді мынандай жағдай бар, қараңыз. Қазір біз қоғамда егер бір-екі бала төбелесіп жатыр, немесе біреу ұрлық жасап жатыр дегенді көретін болсақ, сол жерде 10 адам тұруымыз мүмкін да, бірақ бәріміз телефонмен тұрамыз да, ешкім барып көмектеспейді да, дәл сол сәтте сіздің көмегіңіз керек деген жағдай болады да, бірақ сіз бәріміз телефонға түсіріп тұрасыздар. Мына заң жобасы егер қабылданып жатса, бұдан кейін ондай
қарай түсіретіндердің саны бірнешеге көбейіп, іш жүзінде ана азаматқа көмектесетін азаматтар болмай қалмай ма? Яғни біз осыны керісінше қолдап атқан жоқпыз ба қазір? Мен сізге түсіндіріп өткенде, мен айтып кеттім, әрбір өңір өздерінің қаулысымен бекітеді ғой. Барлық құқық бұзушылықты дізбеуі мүмкін. Олар өздерінің өңіріне байланысты құқық бұзушылықтың алдын алудағы проблемалық бір ғана құқық бұзушылықты немесе бірнеше. Мысалға жол тәртібін бұзуға байланысты, жол ережесін бұзуға байланысты қосуы мүмкін, жаңағы тазалыққа байланысты абаттандыру қағидаларын бұзғаны үшін деген сияқты болуы мүмкін. Бұл жерде жаңағы төбелесіп жатқан екі адамның арасында құқық бұзушылықты видеоға түсіріп, ол жерде бірден 102 каналына қоңырау шалып, бірден полицияны шақырып, көмекке келу керек азаматтардың міндеті. Ол құқық бұзушылықты түсіріп жіберген үшін оған сыйлық ақы қарастырылмайды. Себебі ол жерде қылмыс орын алып жатыр. Ол қылмысты көрген азамат, оның азаматтық міндеті полицияны шақыру. Одан кейін жаңағы жәбірленушіге мүмкін ол жерде мүмкін үлкен бір зардап шегіп жатқан шығар, үлкен бір денсаулығына зиян келіп жатқан шығар. Жедел жәрдемді шақыру және өзі бірінші көмекті, алғашқы көмекті көрсету, ол оның азаматтық міндеті болып табылады. Бұл жерде олардың бейне жазбаға түсіріп алып бізге жіберген жаңағы бейне жазбасы үшін төлеу ол бұл заң жобасында ондай қарастырылмаған. Құқық бұзушылықтар дегенде жаңағы сіз айтып кеткен мүмкін барлығы болуы мүмкін, заңға қайшы әрекеттердің бәрі. Енді ол жаңағы төбелесіп жатқанды түсіру деген ол айдан анық түсінікті. Ол жерде мүмкін жаңағыға көмектеспей бәлен адам ұялы телефонға түсіріп тұрғанда абайсызда мерт болуы да мүмкін. Ол жерде ең бірінші алғашқы олардың бірінші жасайтын әрекеті полицияны шақыру, жедел жәрдемді шақыру және сол жерге көмекке келу. Оны ешқандай жергілікті атқарушы орган ол құқық бұзушылықты өздерінің дізбесіне енгізеді деп ойламаймын. Және жаңа сіз айтып кеткен дізбелерді айтып кеттіңіз, бізде қазір қолданыстағы жаңағы бес заңды бірге шоғырландырып жатырмыз дедім ғой. Қоғамдық тәртіпті сақтауға қатысатын азаматтарды көтермелеу туралы заң бар қолданыста. Сол заңның ішінде осы алғыс хат та, ақшалай сыйлық ақы да, жаңағы тағы айтып кеттіңіз ғой, барлығы да қарастырылған сол заң. Бірақ осыған дейін біз оның ішінде субъектілері кеңейтілмеген. Субъектілерді біз қазір кеңейтіп жатырмыз. Бизнесті тартып жатырмыз, оқу орындарын тартып жатырмыз. Жаңағы оқу орындары өздерінде жаңағы бізге үлкен жаңағы қолқабыс тигізген студентке мысалға бізге қоғамдық көмекші ретінде тіркеліп полицияға күнде өзінің азаматтық позициясымен шығып құқық бұзушылықтарды анықтап немесе учаскелік полиция инспекторларының қасында бірге жүріп рейдке шығып кәдімгі үлкен бір көмегін көрсетсе біздің полицияның атынан жоғарғы оқу орнына ұсыным жазылады. Осындай студентті сіз жаңағы бір төлейтін жыл сайынғы оқуының ақысының мынша бөлігін шегеруіңізді немесе грантқа мүмкін ол бала үлкен бір бізге бір үлкен көмек көрсететін шығар, мүмкін бір үлкен қылмыстың алдын алатын шығар, ауыр зардабының алдын алатын шығар. Сол кезде бізден ұсыным енгізіледі, жаңағы бизнеске байланысты да ұсынымды енгіземіз. Сондықтан біз қазіргі қолданыстағы заңның барлығын алдын алу субъектілерін кеңейтіп, олардың құзыреттерін, жалпы құқықтарын кеңейтіп жатырмыз. Сондықтан шоғырландырылған бір заң жобасы жасалып. Жақсы, түсінікті. Енді біраз мәселенің басын ашып алып жатырмыз. Менше бұл өте дұрыс, өйткені мына бізді көріп отырған көрермендер оны дұрыс қабылдамай қалу қаупі бар да. Жаңа өзіңіз айтып жатқандай, екі адам төбелесіп жатса, мерт болып жатса, соны түсіріп тұру деген ол дұрыс емес қой негізі. Мысалы, ақша аламын деп деген мақсатпен да. Ол жерде тағы бір айта кетейін, егер де қылмыстық құқық бұзушылық орын алып жатып, оны көріп тұрып полицияға хабарламаса, ол адамға да қылмыстық жауапкершілік көзделген. Көзделген, осыны айта кетейік ерекше. Сосын жаңа сіз айттыңыз, мысалы студент дедіңіз, студент егер өзінің белсенділігін танытып, қандай да бір құқық бұзушылықтарды анықтаған болса, полицияға көмектескен болса, осы уақытқа дейін жеке азаматтардың, мына шетелдің киноларында көрсетіп жатады ғой, мен өзім там детектив ретінде таптым деген сияқты, мысалы қылмысты ашып, бізде осыған дейін ондай азаматтардың осындай нәрселерді жүргізу құзыреті болған жоқ. Кез келген орында егер ол жаңағы қолданыстағы заңға сәйкес әрбір полиция органдарында, ішкі істер органдарында, мысалға мүмкін аудандық полиция бөлімшесі болуы мүмкін, қалалық полиция басқармасы болуы мүмкін, олардың бәрінде учаскелердің қоғамдық көмекшілері бар. Олар бізге ресми түрде тіркеледі, оларға қоғамдық көмекші деген кәдімгі куәлік беріледі. Қоғамдық көмекші деп аталады. Олар өздерінің жаңа қоғамдық көмекші ретінде
өздерінің кәдімгі құқықтары бар, міндеттері бар, және оларға жасауға болмайтын да шектеулер бар. Мысалға, ол өзін полиция қызметкері ретінде құқық құзыретін еленуге болмайды, мысалға, иә. Немесе оларды біз өзімізге тіркегенде де оларға қойылатын шарттар бар. Ол бұрын сотталмаған болуы керек, әкімшілік жауапкершілікке де тартылмаған болуы керек, оның жаңағы бір белгілі бір диагностикалық учеттарда тұрмау керек, мысалға психдиспансер, наркология деген сияқты учеттарда тұрмау керек. Сондай жағдайда ғана біз оларды өзімізге полицияның қоғамдық көмекшісі ретінде тіркеп, мысалға жаңағы полиция органының басшысының бұйрығымен тіркеп, олар әрбір 90 сайын ақшалай, немесе жаңағы айтып кеткен тізімдегі марапаттармен марапатталады. Енді көп жағдайда ақшалай марапатталады. Бұл волонтерлық емес қой, демек? Бұл волонтерлық емес. Жергілікті бюджеттен арнайы ақша бөлінеді. Мысалға, қазір бар ма бұндай? Бар, қазір қолданыста бар. Қоғамдық көмекшілер бұл қолданыста, бұл заң 2004 жылдан бастап бар. Және 2004 жылдан бастап әрбір учаскелік полиция инспекторының, мүмкін бір учаскелік полиция инспекторында бір ғана қоғамдық көмекші болуы мүмкін. Ал үлкен қалаларда ол онда бірнеше жаңағы тұрғын үй несі болады, кешені болады бір полицияның өзінің жаңағы аумағында. Сондықтан оның бәріне бірдей өзінің жалғыз өзінің құқық бұзушылықтың алдын алуға физикалық несі жетпейді. Мүмкіндігі. Мүмкіндігі жетпейді. Сондықтан ол бірнеше қоғамдық көмекшіні алады. Мүмкін әрбір бір үйден, мысалға жаңағы бір жылы комплекстан бір қоғамдық көмекшісі болуы мүмкін. Ол оған, мысалға, былайша айтқанда, енді мүмкін қоғам жаңа мен келе жатып, осында келе жатып, оқып келе жаттым, осы сұраққа байланысты адамдардың қоғамның пікірін. Бұл деген тоқылдақ қой деген сияқты сондай. Мысалға, біздің қоғамдық көмекшілерді сыртынан көрген адам солай деп ойлауы мүмкін. Бірақ олар ауыр қылмыстың салдарын азайтуға бізге көмектесіп жатыр. Алдын алуға дейді. Алдын алуға көмектесіп жатыр. Сондықтан олар, мысалға, бір сол өзінің жаңағы жылы комплексінде, мысалға, тұрғын үй кешенінде мүмкін наркомандардың притоны болуы мүмкін, иә, бір үйде күнде-күнде жиналып, бір адам түсінбейтін бір әрекеттермен айналысып, мүмкін жасөспірімдер, немесе бір жаңағы қыршаға шығып жүрген балалар, мысалға, соны көріп қалса, бірден ол полицияға жаңағы өзінің учаскелік инспекторына хабарлап, өзі оған дейін әрекет етіп жаңағыларды тезірек жаңағы жолын кесуге, арғы қарата жаңағы бір құқық бұзушылықты болдырмауға полицияны шақырып, және учаскелік полиция инспекторы мүмкін басқа жерде басқа бір неге бірден полиция нарядын жіберіп, соны уақытында жолын кеседі. Сондықтан бізге осы уақытқа дейін бізге көмектесіп жатқан қоғамдық көмекшілер бар. Олар 90 сайын сыйлық ақыларын алып тұрады. Және бізде жаңағындай үлкен-үлкен марапаттар, медальдарға дейін қарастырылған. Үлкен-үлкен марапат. Бірақ тек қана қоғамдық көмекшілер ғана емес, жаңағы видео волонтерлық бізде бар. Кез келген азамат, куәгер болып қалған азамат жіберуге мүмкіндігі бар. Егер заң қабылданып жатса деп айтайық, онда қайда жібереді? 102-ге хабарласып, оны бүкілін жаңа әкімдіктердің жасаған, шығарған қаулысы анықтайды. Жақсы, түсінікті. Онда алдағы уақытта бұл тақырыпты тағы да өзіңізбен талқылаймыз деп есептеймін. Бұл жерде біз құзыретті әкімдікке беріп отырмыз. Жақсы. Алдағы уақытта заң жобасы парламентте қаралады, ол жерде де талқылау болады, сондықтан өзіңізбен тағы да жүздесеміз деп ойлаймын. Бүгін студиямызға келіп, осы тақырыпқа жан жақты түсініктеме бергеніңіз үшін алғыс айтамын. Қалай десек те, сіздердің де біздердің де мүддеміз бір, ол елдің амандығы, жұрттың тыныштығы, дұрыс қой. Сондықтан алғыс өзіңізге. Ардақты ағайын, ел аман, жұрт тыныш болсын, ертең жүздескенше.